Еліміздің жоғары оқу орындарында дайындалып жатқан заңгер мамандықтары талапқа сай келмейді. 126 оқу орнының тең жартысы ақылы бөлім арқылы табыс табу үшін заңгерлік мамандықты оқу процесіне қосқан. Оны Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Андрей Кравченко мәлімдеді. Прокуратураның мәліметінше сонымен қоса оқытушылар құрамының біліктілік және білім дәрежесінің 4-3% қазіргі талапқа үйлеспей отыр. Енді бүгінгі таңда заңгерлердің қажеттілігін біз толығымен қамтамасыз етіп отырмыз. Республикамызда бүгінгі таңда 30 мыңнан астам заңгерлер жоғарғы оқу орнында болашақ заңгерлер оқып жатыр. Әрине осы жылдардың ішінде біз 250 мыңнан астам заңгер дайындадық. Сондықтан толық қамтамасыз еттік деп айтуға болады, бірақ өмір қандай, әр уақытта күнде жаңа талап болады, жаңа маман дайындау керек. Сол себепті осы мамандарды дайындауды одан әрі жалғастырып, бірақ тек қана оны бір жетекші жоғарғы оқу орындарында және жоғарғы сапалы білім беретін орындарында дайындау жағын қарастырып отыратын боламыз. Қазақстан Республикасы жоғары оқу орындарында құқықтану саласындағы мамандарды дайындау мәселелерін қамтыған бұл жиында сонымен бірге сырттай қашықтан кешкі оқу секілді білім жүйелерін алып тастау туралы ұсыныс айтылды. Лицензиялық құжатқа сәйкес білім сапасы талапқа сай келмеген оқу орындарында заңгер мамандығы мүлде жабылатын болды. Алайда бас прокурордың орынбасары Андрей Кравченко мәселен криминалист секілді мамандардың елімізде тапшы екендігін тілге тиек етті. Ондай ауырда жауапкершілігі көп маман қазірде елімізде жоқтың қасы. Олардың орнын заңгер дипломын алып келген ешбір түлек баса алмайды. Адам тағдырына атсалысатын бұндай сауатсыз заңгер тек қоғамның дамуына кедергі келтіреді, я болмаса жұмыссыздар армиясын толтырады. Енді 250 мың маманның барлығы жұмыспен қамтыған деп айтуға болмайды, бірақ олардың қаншасы бүгін дәл осы салада жұмыс істеп жүр, оны біз қазір бүкіл жаңағы салалармен талқылап сөйтіп анықтауымыз қажет. Жиын соңында прокуратура еліміздің білім және ғылым министрлігіне ереу жоғары оқу орындарындағы келеңсіздікті жоюға қатысты нақты тапсырма жүктеді. Егер тиімді шара қолданбаған жағдайда прокуратура мұқтажды түрде сапасыз білім беретін оқу орындарының лицензиялық құжатқа сәйкестігін тексеруге кірісетін болып тарасты.